Іс-шараның негізгі мақсаты қазақ халқының мәдени тарихи құндылықтарын насихаттау. Айтысқа әртүрлі жас аралығындағы 8 ақын қатысты. Жасында бар, үлкенде бар, үш буын деп айтуға болады. Сол осы еліш, қабылхан еліш бастаған осы бір ақындар көршіміне өзінің шәкірттерін, балаларын үкілеп әкелгенде қосып отыр міне, өзі де бүгін сол батамды берейін деп өзі де айтысқа қатысып отыр. Республикаға қазір аты шықпай жатқан кішкентай ғана жарық жұлдызымыз нұрғиса да міне бүгін осы айтысқа өзінің өнерін көрсетіп отыр. Дәңіз бабында екен мына от сияқты жалындап тұрған мына тияғайлы қашылмаған жерім деген тасқа шапса әлі бұқалмаған ақын екен көрініп көзін от жанып тұрып осы додаға түсіп шапқысы келіп тұр. Одан қалды бүгін бір жаңа бір тағы бір есім бұл аман келді деген бауырымыз. Мен айтысқа үшінші сынып оқып жүрген кезінде айтысқа қадам басқан болатынмын және де осы жақында сыр еліне яғни Қызылорда қаласына республикалық айтысқа барып бірінші орынға ие болдым. Және де бүгінгі айтысты ұйымдастырып жатқан ағаларға көп-көп рахмет, өте керемет деңгейде өтуде. Жыр бәйгесінің қорытындысы бойынша Амангелді Айтуған жеңімпаз атанды. Ол бойындағы тапқырлығы мен шешендігінің арқасында өзге қатысушылардан озып түскен. Бүгін енді мына Бұландының өңірінде тектілердің мекенінде төленерді ұлықтаған жақсы бір айтыс болып өтті. Осы айтысқа мен өзім алғаш рет қатысып тұрмын. Үмітімді күлеп келген едім, қолыма домбырамдап. Сонымен енді жақсы-жақсы талай ақындарымыз келді. Және де мынау Нұртуған, Нұрислам деген осы өңірге белгілі ар айтса, республикаға бер айтса, Бұландының намысын қорғап жүрген өлкенің өрендері айтысты. Айтыс жүлдегерлері мен қатысушылары арнайы дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бұл ауданның өнерге деген құрметінің белгісі іспетті. Яғни жастарға артылған үмітпен қатар қолдау да зор. Тілек Қайыржан, Аслан Абуталипов, Айнұр Қалиева, Елдос Шаркен, Көкше ақпарат.